Света Оразбаева, Қарақалпақстан, Қоңырат районынан келдім. Индия қаласына емленуге. Мен соңғы 4-5 жылықта гинекология доқтар несінде болғанымда, көрігінде болғанымда, шеп жағымда трубада фолликулярный киста бар екенінен қабар таптым. Ол жерде маған фолликулярный шеп жағымызда киста бар, хамде опушение матка бар деп айтқан. Осы проблема мені 4-5 жылдан бері мазалап жүрген еді. Одан кейін жақын арада өзіміздің районнан Индияға барған бір дос қызымыздан хабар естіттік. Оның Индияға барып ем алғанын, ол жерде докторлардың жақсы екенін, емінің жақсы қонғанын айтып, бізді хабарландырды. Біз сол арқалы Индияға келіп емленуге, өзіміздің дәртімізге дауа табуға шешім қабылдап Индия қаласына келдік. Біз дос қызымыздан жақсы жаңалықты есіткенімізден кейін сол дос қызымыздан MedTourist Deva компаниясының телефон номерін алдық, оған хабарластық. Ол бізге сервис көрсетуге разышылық білдірді, аэропорттан күтіп алды, келіп квартираға жайластырды. Біз клиникаға келдік, доктормен ұшырастық. Доктор бізді жүте жақсы қарсы алды, анализдерді жазып берді, анализдерді тапсырдық. Анализдердің қорытындысына қарап, доктор менің шеп жағым фолликуляр кистамның алдырылуы керек екенін, опушение матка болған мүшкіл матканы көтерді керек екенін айтты. Мен доктордың несіне қарап, нәтижесіне қарап операция болуға рұқсат бердім. Операция болдым, жақсы, жеңіл шықты, нәтижесі жақсы. 2 сағаттан ояндым, наркоздан 2 күннен кейін үйге рұқсат берді шығуыма. Бүгінгі күн шүкір, мінекей қазір бізді операция қылған докторменен кездестік, жағдайларымызды жеңілдетіп айтып көрді. Қазір шүкір, жағдайымыз жақсы, бұйыртса ертең жолға шығуға тайырланып отырмыз. Кезі келгенде айтып өтейін дегенім сол, бізге қызмет көрсеткен MedTourist Deva компаниясына өзімнің рахметімді айтамын, көп-көп рахмет. Біз келгенде қыдырдық Индияны, Агра қаласына, Тәжімахалға қыдыртты бізді, жақсы айналдық, күшті екен, әдемі жерлерге апарды, Тәжімахалды қыдырдық. Мен кеңес берер едім басқа пациенттерге де, өзінің дәртіне дауа табу үшін, шипа табу үшін MedTourist Deva компаниясына хабарласса болады. Қызметі жақсы, рахмет көп-көп, өте разымыз, дәртімізге дауа табуды. Бұйыртса біз ертең жолға шығамыз. Барша-баршасына көп-көп рахмет.